Үйіңізге игілік, күн яхшы болсын, республика. Табиат дүниясы деп аталынған түрлі түсілі кітап дүния көрді. Түзуші белгілі шайырым журналист Асан Найманов. Кітапқа түгірік табиатымызда яшайтаған айуанлардың, януарлардың, құслардың, балықлардың, тереклердің, өсімліклердің, шешекейлердің ақында қызықлы білдірулер кіргізілген. Арқайсы ярасық түсілі дұрбатлармен көрсетілген. Олардың яшаулары ақында кітаптың бетлерінен балалардан алып ясы иконлерге дейін көп сейірлі әлемет затларды білмей болақ. Кітаптағы білдірулердің көбісі Ноғай Шауыршы сөзліктен Мәметеке әдебиет суретлеу журналының Ноғай Дауысы газетасының бетлерінен қолданылғандар. Сөзсіз де бұл кітап тек табиатты сүйушілерге тұл, балалар бауларының тәрбиеленушыларына, ортақ білімлендіру мектептердің оқытушыларына, оқушыларына, ата-аналарға, сәбилерге ноғай тілімізді үйретуге пайдасына келейік. Тілсіз халық янсыз халық дейді. Оқу білім азығы, тіл милеттің байлығы. Бұл мүнде өкінішке еспегі керек болады көп ерде де тілді білмейтанын ақында. Өкінішке елден елге ноғай тіліміздің асыл байлығын өйтіп барамыз. Ене сөзатлар бетінді, мем ерегімді икон ызалануларда тудырады көп ноғайлардың ерекілерінің өндей болып. Неге десе, біз ноғайлар көп өмірлік тарихы болған евразиялық халықпыз. Ем бізім тіліміз, адет еліміз, маданиятымыз, адабиятымыз, әмсаниятымыз өмірлердің теренін алып келеді. Бұл мүнде біз тілімізді өйтсақ, бізден сүн өсе отырған арқаларды халқымызды өйтпа болар деген икон қорқынышы еді. Сомрат созатларды еске ала келіп, мен 2 жылдың бойында қарылып, сол табиат дүниесі деген кітапты әзірледім. Ол энциклопедиялық сөзлік. Орыс тілде мир природы деп аталады. Онда балықлардың, януарлардың, құслардың, айуанлардың, теректердің, өсімдіктердің, басқалай түрлі шешекейлердің атлары ноғай орыс тілдерінде көшірілімде берілген. Сосы кітапты мен әзірлектен алдым, өз алдымға икон борыш салдым. Сосы кітапты қайдай аудиторияға қаратпаға, қайдай яшаушыларға қаратпаға қабатына. Сөйткен заманда табиат дүниесі деген кітап балалар бауынан алып, тек мектептің 11-ші класының оқушыларына қаратылған туыл, ясы икон адамдарға да, орта ясында адамдарға да, не десе, көплер мына маған тел ашып сұрайдылар, ана сөз қайт болақты, на сөз қайт болақты ноғай тілінде. Сөйткен заманда мына үстел кітабымды болма керек, әрбір ноғайдың үйінде сосы кітап деп ойланамын. Тек өкінішке озатты көплер аңламай да бар, бұл күнде селкілікпен де қарайтындары да бар бар. Өзіңіз аңлай, соңғы замандарда интернеттің кең жолды алып баруымен яшауды, баспа малларына, кітапларға, газеттерге, журналдарға ету етілмейді. Кенем өзінде де біз заманның күшіне берілмей, бойсынмай, алдыда құлығымызды енді бардырақпыз, бардырғамыз. Сосы кітап бірінші қарлығаш деп санаймын, неге десе сосы кітаптың әлді екінші кесегін мен бардырамын. Алла бұйыртса, биылдың ызына табатын мен екінші кесегін шығарма мұрат етемін. Ауыл екінші кесегінде 464 бет болмаға керек деп мұрат салғанмын алдымға. Сосы кітапта тек 150 бет. Кітаптың іші түрлі кел бақыланған, ноғай өрнектеріме ярасықланған, оны менің ян қосағым Радмил етті. Сосы кітапта тек айуанлардың, януарлардың, құстардың атлары болып қалмай, онда айтулар да, тақпақлар да бар, халық ырымдары да бар. Сондай болып балаларға кішкей сөзлік аңлатпа да келтірілген. Алла бұйыртса, сосы кітапты міне сосы күндерде қарап тұрамыз, келгенде ол кетейік ноғайлар тіпақылап яшайтын бәр дәрекенлардың юртларына. От яғасына бет беріп, ру тамғасын, әйел әдетлерін, иманын, дынын, тілін біліп өскен әулет, үрегі толы, егерлі, тербиялы болып өседі. Оны тура елдан тайдыру, едап еріқтан айыру қиын, тамыры берік, ивермейді. Бұ затлар мүлетті яшатады. Өзін өзі игі тыяныған халқлардан түзілінген өкіметті күшлі, берекетлі, едаплы, ем өмірлі. Дагестан Республикадың Ноғай районының Ноғай ел балабауында білім төр орында. Қараймыз, Эмир Утивалиевтің кішкей ама манесі икон телеберу. Тіл халықтың көңілі, тіл мүлліттің байлығы. Ол тек айқасудың амалы болып қалмай, халық ауыздама яратушылығы да болады. Ем өз тамырларыман тереңге кетеді. Соға көрі, этностың өлінің тарихы, яшарлық юрты, яшағы қарасы ақында білмеге болады. Біздің бүгінгі берімізді қара ноғайдың балалар бауларында ноғай тілді үйретуге бағысланған. Мысалыға, ноғай елі бабын алайық. Дересті жүргізеді Джамиля Аманбаева.
Делестин сюжеты Нарис қаласынан келген Айсылу құшағының төгірінде ұзаяқ. Амансыз ба балалар? Амансыз! Келіңіз, яңа күнді қош көріп, бір-бірімізге жылы салам берейік. Күн яқшы күніме! Күн яқшы күніме! Күн яқшы көгіме! Күн яқшы күніме! Салам саған жолдасым! Салам саған жолдасым! Қол ұсласы! Қол ұсласы! Жылылықты яяйым! Жылылықты яяйым! Біз яңа күнмен амандастық, енді отырыңыз! Балалар! Biz kaysı patşalıkta yaşayınız? Rusya patşalığında. Rusya patşalığında. Rusya patşalığının kaysı respublikasında biz yaşayınız? Dagestan Respublikası'nda. Dagestan Respublikası'nda bir. Dagestan Respublikası'nın kaysı rayonunda yaşayınız? Nogay rayonunda yaşayınız. Nogay rayonunda kaysı avında biz sizin duramız? Тереклиминде баулы қайда орнасқан? Кім айтады? Орнасқан. Орнасқан. Шөлде бізге қонаққа біреу келді. Амансыз ба балалар? Амансыз. Мен Айсе қызы. Ұзақ Нарис қаласынан келгенмін. Сырт жақтардан. Мен шөл ақында аз білемін. Сіз мені шөлмен таныстырасыз ба? Айсе қызға біз шөл ақында айтамыз. Отыр Айсе. Айсе бізбен отырып шөл ақында бізбен кезеді. Келіңіз еңгір бұлтқа отырып. Келіңіз еңгір бұлтқа отырып шөлді кезіп барамыз. Кім айтар? Бізді әлі қайда елін шағы? Yazlık şarkının hakkında yargı bilirsiniz mi? Bilirsiniz. Hayda yargı bilirsiniz? Yazlık yeri yayınlar, toprakı, şaşırtı, sırbındaydı dolayla. Yazlık yeri süyüp, kendi para dolayla. Namus haydi şakırıp, kendi kedi dolayla. Берім, яздықты хош көріп, яздық ақында біз ятлау айттық. Енді мұны айтыңыз. Яздықта түрленістер табиат түрленеді. Қайда түрленістер болады? Балалар бауына мына жүрмей таң балалар келген заманда бізде о балалар орыс тілімен сөйлеп келеділер. Мен ойлаймын, бұл орыс тілімен сөйлеген балалар олар современный технологиялық заман әлгі заманда телевизор, телефон қарауынан үйренгендер деп. Неге десе ата-анасы оларды өз тілін қойдырып тұрып орысша үйретпес деп ойлаймын. Әлгі балалар современный технологияның аяғына күшті басадылар. Соларды біз дұрыс жолға ана тілін
ana tilin üretir üçün, ana tilin berkitir üçün, onlarda biz ana tilini yol aşıp, ana tilin analarımın bir tar baylanısta işlep alamız. Analarımın, analarga, balalar bağında ürünün yat onlarda ana tilinde beremiz, üyde qaytar alasında. Kuslarımın tanıstıramız ana tilinde. Ana tilinde oyunlar oynatıladı. Ayvanlarımın tanısı. Ayvanlar ne zat bere tağın. Ayvanlar kaydıp kumak eti tağın. Solardı da ana tilinde biz olarga anlatıp, kışke muzeyge konaqa varıp kürsetemiz. Kuslar akını yatlı kim biledi? Ne? Kim Hatice? Kışkırttır, oytet doğru. Енді құсларды санап боламыз ба? Боламыз. Кім санар екен? Мен. Занира, кел. Biz kim deyip soran zamanda biz onlara Ноғай milletin tanıstıramız. Ноғайша yatlauları, Ноғайша oyunları. Mine kel balam, balalarım, keliniz oyun oynayık. Onlar anlamağın zamanda orşa sözde Ноғайшаға уже көшіреміз. Ноғайшаға көшіріп, оларға мәнесін жеткіреміз. Ендігі біз сізімен. Ustarımın oynağımız geledi. Kermiz, Aysel'sini biz ustarımın oynadık görse deyip. Kermiz. Men sizge kıslay tağın kuslarını aytkanda siz oturasız. Köşbeli kuslarını aytkanda siz uşasız. Qara torgay. Qara torgay. Sausqan. Qara şavke. Köpke. Köpke. Boz torgay. Mangabus, Tokıldak, Akku, Akku, Şabakşı. Aferin balalar, aferin. Kusların hakkında da sizin keşkörünüz bir karı. Şimdi bir mağa aydınız. Şöyle, kayda hayvanlar yaşaydılar. Kuy hayvanlar. Şöyle, kayda hayvanlar yaşaydılar. Sıyır, at, buzav, eşek, koy, atır. Olar, üye hayvanlar mı, kır hayvanlar mı? Üye hayvanlar. Üye hayvanlar olar. Üye hayvanlar. Üye hayvanlar, üye hayvanlar. Sıyır bizge ne beredi? Sıyır bizge süt beredi. Sıyır bizge süt beredi. Sütten biz ne zat yedin neden? Şöyle daha da bir hayvan yaşaydı. Koy hayvanı. Koy bizge ne verildi? Koy bizge ne verildi? Koy bizge yün verildi. Yün verildi. Koy bizge et verildi. Aferin, koy bizge et verildi. Koy bizge yün verildi. Mine karamız. Yün bizge. Hadi de, kım aydın? Yün sağ, yün sağ. Yeşil. Yün sağ.
номер тек сақ көрсет. Юн қайды сақ көрсет? Юмсақ. Юмсақ. Юн ең сақ көрсет. Bizim atalarımızga körsetken as oyun, at çabış oyun, mine älge yaslar da so oyunlardı, mine kele atırgan balalarga körsetip, so oyunlardan ana süyüm, so oyunlardan özlerin süyümün, özlerin kulturasını körsetkenler. Derslerde, sabaklarda biz örnekler suretlerinde yasap körsetemiz. Örnekler kigizin üstünde oturup örneklerde ne zatka kusaydı dep aytamız. Balalar bizde baslap orşa ayt anlamağın zaman da aytamız orşa ayt karanız. Ne zatka kusaydı bu suretler? Baslaydılar onlar. Şişeke cvetoçka kusaydılar. Cvetoçk bizde noğaşa ne zatka aytamız? Şişeke. Bu örnek bizde kusaydı naklüf. Птицы давайтады. Кус бурун давайтабыз. Өрнөкләр менен ойнап көрсөтөмүз сөз атлы өрнөк өрнөкләрди көрсөтөмүз аларга. Словар исин жүрөтөмүз. Ар бир айылды, ар бала орусча айткан заманда словар исин жүрөтүп, ногайша айтса кандыр ар бир ата ана. Балалар, биз энди егер булутка отуруп, балалар бауына кайтабыз. Келиңиз балалар бауына барайык. Ысаңыз. Еңір бұлтқа отырамыз, балалар бауына дөбірін әйләніп қайтамыз. Аферамыз. Ендігі балалар, біз Айседі, біз Айсеғызды, біз Айседі немі таныстырдық? Өрнектер. Өрнектермен. Ендігі біз Айсе қызы алыс яққа Нарис қаласына кеткенде шөл есінде дайым сақлансынды біз оға өрнеклер суретін сапатлаймыз. Сыпыраға отырамыз, ем өрнеклер суретін ясап Айсеге сапатлаймыз. Балалар Айсылуға ноғай кегіз өрнеклерінен салға бермеге ой еткенлер. Әр өрнектің өз аты ем қызықлы тарихы бар. Әгілді өрнеклер арқалы ноғайда өз ұруы ақында тарихын арқадан арқаға еткеріп барғанлар. Өрнекке көре оның иелері қайсы юрттан екендерін білмеге болады.
беруумузду ногай тилде сөйлөп үйрөнөмүз деген рубрика бардырат. Баалуу юлдаштар, мен сиз менен амандашамын. Келе жатырган юмат тек ийги хабарларга толсун. Аманшылыкпан калыңыз.